Елімізде азық-түлік бағасы тістеп, маңына адам жұтпай тұр. Бір апта бұрын жұмыртқа құны бірден 45%-ға аспандап кетті. Ырыққа көнбей кеткен бағаны жүгендеу керек деген елбасы тапсырмасы аяқ асты қалғандай. Ал ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков бағаның бұлай шарықтауының нақты себебін айта алмай кібіртіктеп тұр. Толығырақ тілшіміз Дариға Ташенова баяндайды. Баға қыспаққа алды. Бір апта ішінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік құнының күрт шарықтауын қараша халық түсінбейді ал. Жалақы аз, ал баға құбылып барады дейді наразы жұрт. 200 теңге деген масқара ғой. Ауыл шаруашылығы министрлігі мүлдем жұмыс істемейді. Дүкендерде жұмыртқа бағасы 220, 230, 240 теңге тұрады. Бұл біз үшін қымбат. Сонда біз осындай жәрменкелерді күтіп отыруымыз керек пе? Сатушылар болса, бұны жемнің қымбаттағанымен байланыстырып азарды безер. Алайда биыл облыста егістіктерде астықтың мол жиналғаны бәріне мәлім. Ақмола облысы үлкен бір жетістікке жетіп отыр. 5 миллион тон астық жинап, оны қоймаға қойып. Мына ұзын сонар кезек кеңес үкіметін еске түсіретіндей, бұл жолы кезекке себеп тапшылық емес баға. Қаражаты қат халық әкімдіктің жомарттығын пайдаланып қалуға асық. Ал ауыл шаруашылығы министр бағаны жүгендеуге дәрменсіз екендігін мойындап отыр. Министр мырза қымбатшылықты нарықты жаулап алған импортпен түсіндіріп болжам жасаудан әраспады. Бірақ үш рет қойылған нақты сұраққа нақты жауап болмады. Технический регламент у нас страдает, нету контроля. Бізде баға өсуі дұрыс қадағаланбайды. Кейбір жұмыртқалар мүлдем таңбаланбаған. Бағалардың өсуі шаруаларға қатысты емес. Бұл жағдайды алып сатарлар ұйымдастырып отыр. Ал білдей бір министрдің делдалдарға тосқауыл қоя алмауы бізді қайран қалдырды. Дегенмен сауалымызға жауап іздеп жұмыртқа өндіретін кәсіпорын басшыларына да жол тартуды жөн көрдік. Алайда оларда аспандап кеткен бағаның импортқа мүлдем қатысы жоқ деп ақталуда. Есесіне коммуналдық қызметтің қымбаттығын айтты. Сейчас посмотрите, все дорожает. Қараңызшы енді бәрі қымбаттап жатыр. Жылу, электроэнергиясы, құстарды өсіру үшін шығын көп кетеді. Сол себепті біз дүкендерде жұмыртқа бағасын әжептәуір өсіртіп қоямыз. Осылайша жауаптылар бір-біріне сілтеп қойып, қарап отырған кезде баға халықтың қалтасын қағып барады. Дариға Ташенова, Аманжол Байғазин, Астана.